тал түсте айқайлаған дауыс шықты бір жігіт асып сасып ханға зытты қолында ту ұран сап ер арқалық айғайлап келіп тұр деп хабар етті бежен айтты арқалық қайдан келсін өлтірмей қалмақ неге қоя берсін аққу тиген дуадақ айғайлағыш сол шығар деп сөйледі бежен шешен сол кезде төрейіне шауып келдім есікті найзаменен түре бердім төре қайда қан қылып өлтірем деп босағасын төренің тілгіледім керейден төре көңлі суып кетті ұран сап керейден шығып кетті төре шошып арқалық өлтіреді деп астына жүк аяқтың кіріп кетті ел бөгеп мені сонда жібермеді ұста деп бежен жылдам түре келді, төрені шауып жатыр дегенді естіп жан досым алып ұшып тәте келді тәтекең келісімен ақыл берді сөйледі жеңгесіне мына сөзді бір түйеңді алдырып бір кілем жап жүр екеуміз баралық батырға қара нарға кілемді жауып салды сусын алып жеңгесін ертіп алды дос еді тәти төре құшақтасқан аттан түсіп алдынан күтіп алдым екеуміз менен құшақтастық жас ағып көзден мөлдір бұршақтасты сусын беріп батырым ашу бас деп достық бен тәте төре жөн сұрасты сөйледім тәтиге бар көргенімді қор болып жолда жұбай өлгенінде жұбайдың ханын алмай тоқтамаймын сейіл хан бізді салған сергелденге ей батыр қанды қан мен жумайтұғын бежен мен мен ақылға бұлдайтұғын берейін бежен айтсын мұның жөнін билігін ешкім сынап бұзбайтұғын жарайды қалауыңды бердім дедім белгі алмай үйге мынау мен кірмеймін беженге тәті мұна баяндап еді он екі белгісін бер ердің деді төреден үй түгілді керей түсіп он екі белгі берді алға тосып ердің құны екі жүз деп Бейлігін айтты сонда бежен кесіп елу бесті төреге жолға кешсін елуін басқа керей тіліметсін, қара қас ботақара қара иесі қой, жұбайдың құнын алып о да бітсін бұл жұмыс екі күнде тынсын деді өшікпей батырын кеп сүйтсін деді қалмақ іздеп алам деп тағы келер арқалық жанын сақтап кетсін деді Төре мен осылайша бітім болды жұбай ойлап жүрекке қайғы толды найын айтып қыздырып отырдым да санына сейіл ханның салдым қолды ұстап ап сейіл ханға салдым таңба жұбайдың қаны бітті деп ойымда бәйметей бұны естіп айтты маған арқалық қоңқаға кет тұрма мұнда тұлпарын апарып бер сөзін жұтпа қалмақ келсе іздетер жалпақ жұртқа ер екен шіркін қоңқа атын беріп бұл жұмыс не болар деп ақыл сұра қосарға таңдап тауып бір ата алдым қоңқаның қарекерін мініп алдым жұбайдың басына кеп бір күн түнеп айрылған қоңқаменен жерге бардым сонан соң қара тауға келдім далаға таудан түскен түйе көрдім бір бала жүр далада түйе жайып жөн сұрап қасына кеп сен кім дедім бала айтты мен қалмақпын түйе жайған қоңқа батыр түйесі болма қайран атын танып сұрауға батпай тұрмын айтыңыз кім едіңіз жөнің қайдан жөнімді айтсам батырдың досы едім таныдың достың аты осы дедім батырдың бұл күндерде өзі қайда қарағым білсең айтшы маған дедім батырың үйінде деп берді жауап той қылып күндіз түні жатыр дулап жүз үйді көшіріп кеп ханнан бұзып сауық сайран құру да неше ғажап хабар бер мен тұрайын түйе бағып келді деп қоңқа досқа ер арқалық басқа қайтпа батырдың өзін айт деп жұмсадым түйешіні қолға салып түйеші қоңқа кетті қайта шауып батырға кеп білдірді ебін тауып арқалық деген қазақ досыңыздан мен сізге келдім деді хабар алып жөнелді батыр естіп атқа міне сайлауыт сайулап шапты қалмай бірге түйе жайып арқалық отыр қоңқа келіп көрісті әлгі жерде атының құшақтады мойынынан тұлпары кірегетті қойынына архалық арқалық разымын үйге жүріп тілеулі тамағыш іш деп біздің тойдан аулына сауылдасып ертіп келді қалмақтар таңырқасып мені көрді Хан менен ерегісіп кетіп еді әкелдім жүз үй қалмақ енді деді атымды ер екенсің әкеп бердің арқалық бастан аяқ бәрін білдім жолдасың жолда өлсе қаза шығар төреңнен құн алыпсың тауып жөнін арқалық тыңда біраз ақыл салам төренің бас өкпесі бір атсаған, саған төреңе келер сені тауып бер деп басыңа түсер сонда ақыр заман құлақ түріп жатайын қалмақтарға шықсыз іздеуші барайын сауыр тауға тағы да ұстап берсе жолын тосып соғысып айырайын барар жауға сауыр менен сайхан тау бәрін білем сайхан да он кісілік үңгір көргем бекініп сол үңгірде мен жатайын күйін келсе сен тілдес сол үңгірден бір ақты ақыл айтқан биге берсең өз тұлпарын берейін өзің мінсең жұбайдың биетіне соған шейін бала батыр жеткізер сені есен он күндей бірге болдым досым менен қоштасып ақыл айты мәні терең жұбайдың бейітіне әкеп салды айдасып бала батыр қосымменен үш айдан соң қалмақтан шерік келді байлаулы бала құстай мен бір шерлі сауырға келсем жетіп уағдалы алдым да көрдім тұрған қоңқа ерді шерікке түре қара былай деген талығып жолда өлді жұбай деген арқалық аштық өтіп Да өлді біреудің көрден алып басын берген көрсетті жұбай көрін ел боп барлық басталып кетті шерік деп арқалық екеуміз қоңқаменен сауыртауда сау қалған қуанышқа той жасадық жөніне кетіп қалмақ аман қалдым қоңқаны батыр досты қасым алдым екі батыр бас болып алтай сауыр жер шарын батырлықпен араладым